Уағалейкум әссәләм. Монзаның аты әлемге дүркіреп тұрғаны мәлім. Айт тамаша. Мынаған шолу сұрадыңыздар, құп болады. Олжас Оқастың сөзімен ісінде алшақтық жоқ. Ардақты Монза сүйерлер, көңілге қатталмаңыздар, қазір әбден жамандайым. Әркім өз өмірінің бас кейіпкері мен режиссері. Бүгін д***еп эксперттің рөлінде мен, өйткені бұл теріс драйв нақ. Sensiz ömür bana çoğunluklanma Sen de gülgümde Kanşa yıkımda Dedim Қытайлар Монзаны Келюз деп атайды. Қаяқтан тапқан Келюзды Шевроле Монза деп бат тиіп жазылған ғой. Жарайды, кеттік. Модель Шевроле Круздың ізбасар ретінде 5 жыл бұрын пайда болған. Енді ұқтым. Круз, Келюз. Ырға тілі келмейтін тұтынушылардың шығарғаны ғой. Ана, Лачеттиді джентер деп айтатындар бар ғой, сол сияқты. GM әрине қарсы емес. Қалай атасаң, олай ата, бастысы сатып алшы деген қағида күллі авто өндірушілерге ортақ. Жалпы Шевроленің жағдайы мәз емес. Қытайда былтыр 180 мың данасы сатылса, соның 120 мыңы Монза. Тура 1 жыл бұрын Қытайда, яғни әлемде 10 мың Монза сатылатын. Қазір 2 мыңға әрең жетеді. Құдай-ау, 20 миллион халқы бар Қазақстанның өзінде Шевроле Кобальттың 2 мың данасы ай сайын байға тиіп жатыр. Қытай сияқты алпауыт нарық үшін бұл мұхиттағы тамшы сияқты. Сол мұхиттың түбіне батып кетпеу үшін Шевроле модельдерін өз бағасынан төмен сата бастады. Прикинь. Толықтай жарық диодты оптика, аэродинамикалық элементтер, декоративтік ернеу, XRP тәріздес радиатор торы. Монзада Шевролеге тән дизайн код, ал Кобальтта дизайн код. Мақтап отырып пауыздайым ғой машинаны. Теріс драйвты сол үшін жақсы көресіздер ғой. Клиренсі төмен, көтіңмен жер сүзіп отқандайсың. Осы әңгімені айтып отқанда 80-ге жеткізе алмай отырмын аңыратып. Давай, жүр! Сонымен Қытайда 3 комплектация бар. 2 атмосферлі 1.5 және 1.3 турбо гибрид. Трансмиссиясы робот немесе автомат. 1.5 пен автомат таңдай алмайсың, олар тек қана роботпен жүреді. Ал 1.3 турбоның 3 цилиндр бар, Дамастағы сияқты 3 цилиндр. Монзаға қызығып жүрсің бе, ботам? Дәл осы жап-жаңа көлікті ұтып алу мүмкіндігі бар сенде. Ол үшін Шаояң шинасының бір комплектісін сатып алу жеткілікті. Әр клиентке жеке нөмір беріліп барабанға салынады. Байқау әділ өтетініне мен гарантия берем. 2 адамға Дубайға жолдама, iPhone, Samsung және Airwheel чемодандары ұтысқа тігіледі. Толық ақпарат төменде. Өткендегі Лафестаға шолуды көрген шығарсың, братан? Көрмесең міне сілтемесі. Сол кезде айтқам, Қытайдағы баға майданы қазаққа тиімді деп. Оларға керексіз, бірақ біздің кәдемізге жарайтын модельдер арзан келіп жатыр. Дәл солай. Монзаның шумкасы өкінішке орай екен. Зато пробкада рахат, көрші автомобильдердің өсегін тыңдап отырасың. Көлемі 4656, 1798, 1465, кублиттен 17 сантиметрге ұзын, 6 сантиметрге жалпақ және 5 сантиметрге төмен. Әсілінде техникалық тұрғысынан алатын болсақ, Монза Шевроле Лачеттидің жалғасы. Тура сол платформа 113 ат күшіне қуатталған атмосфернеге әлсіз боп тұр ғой, әлсіз. Оны қоя берші. Автомат орнатса ғой. Жоқ, робот. Климат-контроль атымен жоқ. Оның орнына шайбамен жұмыс істейтін кондиционер. Орындық жылытқыш? Мәні. Қытайлар ондайды орнатпайды. Жалпы біздің елге ресми әкелінбейтін модельде көптеген опция болмайды. Біліп жүр. Салоны базар жоқ. Өз ақшасына тұрарлық. От қой шіркін. Ана Кобальттың тас дәуір интерьері оң деп қақалып қалады ғой. Панельде 2 монитор, әрқайсысы онда 2 дюйм. Әдемі экраннан не пайда? Мынандай дыбыс шыққанда, бәрібір телефонның дисплейіне қарайсың. Классикалық селектор индірегі күшті жасалған, беті гаухар тас сияқты. Бірақ паркинг, реверс, нейтраль, драйв әріптер неге жанбайды? Түнде қайсына салып жібергеніңді білмей қаласың.
Осы мәселені екі ақ жарық диодпен шешуге болатын еді. Сапалы эко былғармен қапталған орындық диваны, яғни төменгі бөлігі ыңғайлы, бірақ арқасының анатомиясы ұнамады. Рөл бағана төмен, жоғары реттеледі, ұзындығы емес, 7 миллионға ондай опция ашылмайды. Әйнектерінің біреу автомат, қалғандары пистолет, яғни мәжбүрлеп жабасың. Ішкі қаптамалары ағаш пластик, ал панель жұмсақ, әсіресе орта тұсы. Мынау декор элемент. Консольда 2 USB порт, біреу Type-C, біреу Type-A. 12 вольттық адаптер, телефонда сымсыз қуаттау жүйесі бар, электронды тұрақ тежеуші, автохолд, бағыттық тұрақтылықты сөндіру және старт-стоп системасының түймесі. Осы әкеңе осы күйінді постоянно машинаны от алдырған сайын сөндіріп отыру керек, жынға тиеді. Әрине Apple CarPlay орнатылған және графикасы тамаша екен, қараңыздар. Артқы камерасының сапасын тексерейік. Орташа, қатты жаман деп айтуға келмейді, керемет те емес. Бірақ енді комфорт плюсқа өтіп тұр ғой, қарапайым адамға болады. Әйелің алып бер, таксовать етіп ақша тапсын. Эй, қайдасыңдар, тәттелер, замуж не хочу, главная карьера. Эй, қайдасыңдар, тәттелер, еще молодая, 95-го. Қытайдағы автосалонда ресми бағасы 6,5 миллион теңге тұратын Монзаның бейшара комплектациясы 4-3-ке түсіп кетті. Сол себепті Қазақстанда барлық алым салығымен 7 миллион. Оқтыңыздар ма, неге арзан екенін? Бұл машинаға қызықпайтын көршілерге рахмет айтуымыз керек. Ай бөй, екінші қатар межелеген нүктеңе 15-20 минутте жетіп алғанға керемет екен. Шынтақ тіреуіш жоқ, бірде-бір USB порт жоқ, климат контроль атаң басы. Зато аяққа орын көп, орталық туннель аласа. LB2 индексті моторда 113 ат күші, ал кублитте 105. Автоматтың бір минусы тәбеті болып тұр ғой. Әкең ауысыген роботтың 2 ілінісуі бар, яғни өнемді ғой. Енді өзінің 100-150 мың шақырымын жүріп береді ғой. Әзірше қатты шағымданып ренжіп жатқан адамдарды байқамадым, бәрін уақыт көрсетеді. Я, кублитпен салыстырғанда жер мен көктей. Кобальт өзінің рестайлингісін күтем деп қартаятын болды. Монза әлде қайда балғын, технологиялы және сұлу. Алайда қатты қызға берме. Мұның да қазақ таксисіне дайындап отырған ми тоңқайтқыштары бар. Клиренсі төмен, қыста полставка қартазлағыш боп жұмысқа тұрбасаң болады. Бамперің сынып кетпесін. Қытайдың қысы жылы. Монза салонды қайнатып қыздыруға адаптацияланбаған. Яғни пешкісі зауыттан басқа температура диапазонында жұмыс істеуге бапталған. Монзаны без первоначалка 7 жылға алған жиге, сендерге айтам. Қатаймай, ереже бұзбай жүріңдер қалада, өтініш. Кілтсіз машинаға жақындап батырманың көмегімен жүк салғыш қақпағын ашам десең, бұндай нөмір өтпейді. Смарт кілттің көмегімен ашуға болады. Бұл бөлек әңгіме. Автомобильде пуш-старт бар, бірақ та кілтін қарсаш. Жарайды. Мына жерге ұсақ түйек заттар емес, дәу чемодандар сияды. Емін-еркі сиіп кетті біздің заттар. Бір сөзбен таксиге зор. Эй, сен қызың маған басты лайк, ахуевші как бастыраймыз. Әрине, Қытайдан сұр дилер әкелетін машинаның еш қайсысына міне деп дайын тұрған запчасть жоқ. Жарайды, бампер, оптиканы әйтіп бүйтіп табасың. Трансмиссия мен мотордың детальдары ше. Өзбектер, қазақтар демей қояйын, өзбектер өз елінде Монзаны конвейерге қойса, саудасы жүдәям зор болатын еді. Олар 1,5 атмоны автоматпен үйлендіріп, клиренсін жоғарлатып, қысқы пакетті тығып жіберіп, салонда Mercedes дефлектор орнататын еді. Бүгінге осы арнаға тіркеліп, лайк басыңыздар. Пікір жазуды ұмытпа досым.